Саламатсыздар, студияда Жанерке Мұса, 13 мамыр сенбіге арналған ауа райы мәліметі. Петропавлда көшпелі бұлт шығады, жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +9, түнде +5. Қостанай мен Көкшетауда қар аралас жаңбыр, Қостанайда күндіз +11, түнде +6. Көкшетауда күндіз +10, түнде 7 градус нөлден жоғары. Павлодарда да қар аралас жаңбыр жауы мүмкін, термометр бағаны күндіз +14, түнде +7 градус жылыны көрсетеді. Орталықта күн бұлтты, жаңбыр жауы мүмкін. Қарағанды мен Жезқазғанда сынап бағанасы түнде 11 градус жылы, күндіз Қарағандыда 22, Жезқазғанда 24 градусқа дейін көтеріледі. Семей мен Өскеменде жауын шашын, Семейде күндіз +21, түнде +7. Ал Өскеменде күндіз 23 градус жылы, түнде +6. Батыста күн құбылмалы, мәселен Оралда қар аралас жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +17, түнде 6 градус нөлден жоғары. Ақтау мен Атырауда күн бұлтты, Атырауда күндіз +21, түнде +11. Ақтауда күндіз 19 градус жылы, түнде 9. Ақтөбеде жауын жауады, күндіз +15, түнде 8 градус нөлден жоғары. Оңтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, термометр бағаны Талдықорғанда +25, түнде 17 градусқа дейін көтеріледі. Қонаевта күндіз +26, түнде 16. Түркістанда 34 градус ыстық, түнде +19. Сынап бағанасы Қызылордада да күндіз +26, түнде 13 градус, Таразда +29, түнде 16 градус жылы болады. Мегаполистерде қар аралас жаңбыр жауы ықтимал, Шымкентте күндіз +31, түнде 19, Алматыда күндіз 26, түнде 16 градус жылы болады. Астанада ауа температурасы күндіз 16, түнде 10 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, жаздай жадырап, күндей күлімдеп жүріңіз.